Қала ішілік көлік тасымалының маңызды бір бөлігі қоғамдық көліктердің жеткілікті болуы. Жеткілікті болып қана қоймай, жаңа болса нұр үстіне нұр. Бұл жұмыс облыста соңғы жылдары қолға алына бастады. Осылайша Павлодар көшелеріне арналған жаңа автобустардың тағы бір партиясы жеткізілді. Сыйымдылығы орташа бұл автобустар Павлодар қаласының тұрғындары үшін қызметін бастап та кетті. Соңғы үлгідегі қоғамдық тасымалға арналған көліктерде жолаушылар үшін барлық жағдай жасалған, әсіресе мүмкіндігі шектеулі жандарға оңтайлы. 30 автобус қаланың ішінде маршрут бағытында жүреді. 126 мен 115-нің маршрутымен, уақытымен, график бойынша автобус нетілеген механический немен, пандуспен, кондиционер, USB зарядпен бүкіл комфорт пассажирға. Қоғамдық көлік халық игілігі үшін, сондықтан жаңадан келген көліктердің жүру бағытын бөлу кезінде алдымен тұрғындардың талап тілегі ескерілген. Будут распределены по двум маршрутам малого класса. Бұл автобустар 115-126 бағыт бойынша жолға шығады. Қала тұрғындары тарапынан дәл осы бағыттар бойынша шағымдар көп болды. Бұрын осы жолға шағын автобустар жүрді. Енді орын саны мол, автобустар жолға шығады. Осының арқасында интервал 2,5 есеге дейін қысқарады. Завтрашнего дня с 1 мая мы запускаем 26 автобусов. Қалашылық көлік қатынасы көп жылдардан бері қордаланып қалған еді. Соңғы жылдары қайтадан қолға алынды. Жаңа көліктерді көріп шыққан облыс әкімі жұмысты әрмен қарай жалғастыру керек екендігін айтты. Өте жақсы бастама, осыны әрі қарай жалғастыру керек. Басқа да маршруттарға жаңа қоғамдық көлік алғызу керек бұл тасымалдаушы компанияларға. Және де мына қаланың ішін бәрін көркінде жаңағы халыққа қолайлы, тиімді осындай қызмет көрсету үшін әрине жаңа техникам болған дұрыс деп ойлаймын. Қоғамдық көлікті жаңарту жұмыстары алдағы уақытта өзге де автобус парктерінде жалғасатын болады. Сондай-ақ трамвай депосында жаңарту жоспарланған. Уақыт өте келе қоғамдық көлік облыстың барлық үш қаласында да ең жайлы және ыңғайлы көлік құралына айналуы тиіс деді өңір басшысы. Жанасыл Серікбол, Медет Кәрім, Ертіс Ақпарат.